Ал АКШ пен Канаданың шекарасы әзірге ашылмайтын болды. Екі ел басшысы наурыз айынан бері әр ай сайын шектеуді осылай ұдайы ұзартып келеді. 21 қарашаға дейін шекара жабық болады. Десе де канадалықтардың 81% штаттан келушілердің саны қатаң шектеулерге қарамастан артып барады. Енді Америкадан бірде-бір адам келмесін деп наразылық білдірді. Ал Канаданың премьер-министрі Джастин Трюдо бір отбасы мүшелерінің бір-бірімен қауышуына немесе Канадаға ақштан түпкілікті көшіп келетіндерге рұқсат беріліп отырғанын айтты. Трюдо қос мемлекеттің тауар айналымы тоқтамайтынын, ақшта COVID-19 індеті, басталғалы бері 8 миллион 200 мың адам қауіпті инфекцияны жұқтырып алған. Ал 220 мыңнан астам америкалық дәл осы кеселден көз жұмды.